Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітовтің төрағалығымен өткен кезекті аппараттық кеңесте өңірлік геоақпараттық жүйенің іске асу барысы, орындалу тәртібі мен азаматтардың арыз-шағымы туралы мәселелер қаралды. Аймақ басшысы алдымен ағымдағы жылдың 6 айында қалыптасып отырған әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерге тоқталды. Басқарма басшылары мен аудан әкімдеріне нақты міндеттер жүктеді. Кеңестің күн тәртібіндегі алғашқы мәселені цифрлық технологиялар басқармасының басшысы Руслан Нокрабеков баяндады. Оның айтуынша, өңірлік геоақпараттық жүйенің дайындығы 100% құрайды. Облыс әкімі атқарылып жатқан жұмыстардың нақты нәтижесін сұрап, кейбір кемшіліктерді сынға алды. Геопортал әлі өз жұмысын бастаған жоқ. Ол қашан толығымен іске қосылады? Халық қашан оның игілігін тиімділігін көреді? Бұқараға біздің ережеміз жұмыс барысындағы үдерістер емес, нақты нәтиже керек деген Нұржан Нұржігітов жауапты тұлғаларға жұмыстарда жеделдетуді тапсырды. Одан бөлек жеке азаматтардың арыз шағымы бойынша облыс әкімінің кеңесшісі Нұрмұхамед Ниязбековтің талдау есептерін тыңдады. Аймақ басшысы жұмысқа жаңаша көзқарас қажеттігін тағы бір еске салып, берілген тапсырмалардың сапалы орындалуын азаматтарды жеке қабылдай отырып, олардың мәселелерін нәтижелі шешу бойынша жұмыстар жүргізу керектігін ескертті.